Оң аяғым Қытайда, сол аяғым Қазақстанда. Сәлем достар, біз міне Қарғозға келдік, шекарадан өтіп паспорттың барлығын печать бастырып келгеннен кейін автобусқа отырып жолда келе жатырмыз. Жалпы Қорғас ол Қазақстан мен Қытай арасындағы өзеннің аты. Ол түрік-моңғол тілінен аударғанда қауіпті өзен, шулы өзен деген мағынаны білдіреді. Қазақстан мен Қытай арасындағы шекараның ортасында ағып жатқан өзеннің аты Қорғас. Осы сонымен қатар Қорғас ол Қазақстан мен Қытай арасындағы үлкен сауда орталығының бірі. Біз сол жерге келдік. Қазір қандай саудалар бар, не бар екенін танысатын боламыз. Дәл мына Кинг-Конг деген магазинде таза шубалар сатылады. Ал мына жердегі ортада орналасқан магазинде барлық дүние бар, техника және ар жағында тағы да бір сауда орталығы бар. Біз енді ары қарай Ю магазиніне барсақ деген жоспарымыз бар. Құдай қаласа барамыз. Мына ортадағы сауда орталығы, осының ар жағында Кинг-Конг таза шуба сатылады. Жаңа жыл басталып кеткен сияқты уже жарқыраған дүниелер қапта кетіпті. Дәл қазір обед болып кеткендіктен жоғарыға шығып тамақ ішіп алайық деп шештім. Қазір біз ұйғыр асханасына барамыз. Осы Золотой порттың ең жоғары қабатында өте жақсы ұйғыр асханасы бар. Сол жерден тамақтанып аламыз. Қайдамды қошан бар екен. Қара шай общем тегін. Біз тамақтанып алғанша далада қараңғы болып кетті. Яғни сауда орталықтары жабылу үстінде. Сондықтан осы гостиницаға қонып, таңертең барлық магазинді аралайтын боламыз. Кісілер өте көп екен. 92-06. Осы бөлмеге тоқтадық. Мына жерде дәретханасы. Мына жерде душ, жуынатын. Мына жерде мына щеткасы, тарағы бәрі тұр. Өте әдемі екен. Мына жерде шкафтары. Тефалі, зарядка қоятыны, мына төсегі, мына жақта терезе. Осы қонақ үйге қону үшін бір адамға 5000 теңге екен. Сонда екі адам 10.000 теңге. Саяси қайраткер, 1785-1850 жылдар өмір сүрген екен. Мына жақта магазин. Енді Қытай магазиніне кіріп көрейік қазір. Но гостиницаның асты ғой. Сол жерде кішігірім магазин ашып қойыпты. Китайский дүниелер сатылып тұр. $150 теңге. В общем, ондай напитоктар бізге таныс емес. В общем, Қытайдың тамақтары өздеріне күшті енді. Бірақ бұны біздің асқазан қабылдамайды. Осы
гостиницаның ішінде осындай массаж және сауна бәрі бар екен. Душ міне. Мынандай атмосфера міне. Жерде жатады, массаж жасайды. Осындай. Мына жақ жағында да гостиница бар екен. Осындай. Мынандай әдемі. Осының ішінде массаж және монша бәрі бар екен. Мындай әдемі. Массаж алуға келдік. Қазір көреміз еді қалай болады екен. Киімдерімді қойдым. Массаж жасайтын жер. Жаңа мен массаж алдым. Мынандай атмосфера. Общем, быт-шытын шығарады екен. Мынандай таяқпен жасағанда енді сұмдық ауырады екен. Бірақ әдемі, бәрі күшті. Осы массаж алу барлығының құны бір адамға 11.000 теңгеге айналды. Осындай шайды әкеп береді екен, тегін екен. Мынау не шай білмеймін, әйтеуір ішерміз. Күшті, әдемі эстетика. Қысқасын айтқанда, осындай душтан бәрінен шыққанда осындай көп орындықтар тұр екен. Осы жерде отырып, чайыңды ішіп, демалуға болады екен. Ондай креслолар көп. 11.000-ның ішінде бәрі бар. Барлық жағдай жасалған екен. Қалта көтерімді. Мына жақта ұлдар, ал мына жақта қыздар. Бүгін сонымен Харгосқа кірдік, одан кейін тамақтандық, гостиницаға келдік. Ол жерде босқа жатпай, жаңағы спа центрына барып массаж алдық. Сонымен Харгосқа келген бірінші күн аяқталды. Менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ертең барлық сауда орталықтарын аралайтын боламыз.